Павлодардағы балабақшада жарты саусағынан айырылған балаға тек 15 жасында ота жасалады. Оған дейін жыл сайын Мәскеуге барып, протез салып отыру қажет. Кішкентай Аляна-ның қолы бөбекжайда есікке қысылып қалған еді. Бүлдіршінің анасы сап-сау баламның осындай күйге жетуі бөбекжай қызметкерлерінің салғырттығынан болып отыр дейді. Ата-ана тұңғышының еміне кететін шығынды кінәлілер толық өтеп берсін деген талап қойды. Бір апта бұрын 2 жасар Алиана әдеттегіде таңертен балабақшаға барған жазатайым оқиға 2 сағаттан соң 11-лер шамасында болыпты. Анасының айтуынша таңғы серуеннен кейін қызының қолы есікке қысылып қалып, шұғыл ауруханаға жеткізілген. Дәрігерлер жарақат алған кішкентай бүлдіршіннің бір саусағының жартысына ампутация жасауға мәжбүр болыпты. Привела здорового ребенка. Балабақшаға сау баламды апарды. Қазір ол шок алып қалған. Ауруханада қызымның саусағын тігіп бергенімен ол жазылмады. Керісінше қарайып кетті. Содан ампутация жасап, жартысынан көбін алып тастады. Өзінің саусағынан қорқады. Көрсе жылайды. Балабақшада есікті ұстауға әдетте күзетшілер көмектеседі екен. Дәл сол күні есікті таспен бекітіп қоюға болатын еді. Қызым әбден шошып қалды деген келіншек болған жайтқа өз үсіне салғырт қараған бөбекжайдың қызметкерлерін кінәлейді. Себебі бала күтуші бүлдіршіндер ішке кіріп жатқан кезде есікті ұстап тұрған екен. Сосын асыр салып ойнаған балаларды тыныштандыру үшін есікті жібере салыпты. Сол уақытта оқыс оқиға болды дейді мектепке дейінгі білім беру мекемесінің меңгерушісі. Ребенок, он как бы зашел в детский сад. Тәрбиешінің көмекшісі есікті жібере салған. Сол кезде тәрбиешінің өзі есікті ұстап үлгермеді. 2 жастағы қыз балабақшаға кірген, бірақ өкінішке қарай саусағы есіктің ортасында қалып қойған. Полиция сараптама тағайындап, тергеу жүргізіп жатыр. Соның нәтижесін күтеміз. Осы жайтқа жол берген балабақша басшысы тәрбиеші мен оның көмекшісі қатан сөгіс салыпты, бірақ Айнұр Мұхтарова бұл жазаны жеңіл деп отыр. Ол кінәлілер тұңғышымнан ем-домына кететін шығынды толықтай көтеріп алсын деген талап қойды. Себебі 2 жасар Альянаға протез қойып, оны жыл сайын ауыстыру керек. Сондай-ақ 15 жасқа толғанда саусақты өсіруге арналған ота жасату қажет екен. Айым Рахымжанова, Резабек Ахметов, Информбюро, Павлодар облысы.